Саламатсыздар ма, әріптестер? Қалдарыңыз қалай? Қазір менде окошко еді, соны пайдаланып, сабаққа не бар деп, тиімді нәрсе деп, соны қарап отыр едім. Мынау wunderkd.com деген сайт бар, сонымен таныстырайын деп едім. Бұл жерде мектеп жасына дейінгі оқушыларға, балаларға, сосын балабақшаның балаларына арналған жақсы тапсырмалар бар екен. Бұл сайт ағылшынша шығады, бұны мына русский деп өзіңіз қойып аласыз. Содан кейін мына типтеріне қарасаңыз, мысалға, жұмыс парақшасы, дамытушы ойындар, оқытуға арналған карточкалар, бас қатырғылар, осындай түрлі түрлі тапсырмалар алуларыңызға болады, электронды нұсқасын, суреттерін барлығын. Сосын категорияға кіретін болсаңыздар, жаңағы жазба жұмыстары немесе математикаға байланысты, логикаға байланысты, ұсақ моторика, осының барлығына осы жұмыстар кіреді. Жас ерекшеліктеріне қарай, мінекей, балабақшадағы балалардың жасына, сосын мектеп алды даярлық, бірінші сыныптарға арналған жұмыстар бар. Енді тематикаға келетін болсақ, мына жерде, мына тақырыптар қамтылған осылар. Мынаны ашсаңыздар, кеңінен толық мәлімет ала аласыздар. Осыны сіздерге көрсетейін деп едім. Енді нені ашсам екен? Мысалға, математикаға байланысты, мінекей, әртүрлі жұмыстар шығып жатыр. Мынаны басатын болсам, осы тапсырма туралы қысқаша мәлімет берілген. Мінекей, жұмыс парақшасын скачать етіп алсаңыз болады. Немесе мына жерде 3-4 жастағы балаларға тапсырма болса, осыны басасыз, соған сол деңгейдегі тапсырмалар шығады. Сосын егер де мына сурет қажет болса, мынаны басасыз ғой, міне, мынаны басасыз, жүктеледі сурет сразу. Енді бұны сразу шығарып алуыңызға болады принтерге немесе PDF форматын жүктеп алсаңыз да болады. Мына жұмыстардың барлығын жүктеп береді, мына жерде тұр. Осы wunderkd.com деген сайтты пайдаланыңыздар. Мінекей, жаңағының электронды нұсқасы, міне, тұр. Мінекей, мына жерде жазылып тұр, астында суретін қарасаңыздар, міне, осыған кіресіздер. Өте күшті жұмыстар бар. Мына жерде арнайы QR код бар. Егер де осы программа болса, QR код, осымен ашсаңыздар болады.